Бүгін Қазақстан Республикасы президенттігіне үміткер ретінде өтініш берген Әбілғазы Құсайынов мемлекеттік тілден емтихан тапсырды. Шығарма жазуда 6 қате жіберіп, сыннан өтті. Жалпы осы күнге дейін лингвистикалық комиссия 8-ден жоғары қате жіберсе және жауабы тұшымды болмаса, онда ол кандидат мемлекеттік тілді еркін меңгермеген деген қорытынды шығарып келді. Ал бұл азаматтың жауабы жақсы дейді комиссия мүшелері. Комиссия мүшелері риза болды. Шынын айтуымыз керек. Өзіміздің қазіргі бүгінгі президентіміз Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаевтан кейінгі бір көңілімізден шыққан жақсы жауап болды.